Байзақ ауданында биылғы жылдың 10 айында 3 миллиард 460 миллион теңгенің ауыл шаруашылығы өнімі өндірілген. Өсім өткен жылмен салыстырғанда 100%-дан асқан. Осылайша байзақтықтар ауыл шаруашылығы саласында жемісті еңбек үлесін көрсетіп отыр. Биыл ауданда егін егіп төрт түлікті көбейткендер көп. Күні кеше кәсіби мерекеде еңбектерімен ел әлеуетін еселеген жандар марапатталды. Ауданда биыл 134 мың гектарға жоқ жерден масақты дәнді дақыл орылып, 32 мың тоннадан астам астық бастырылыпты. Әр гектардан алынған өнім орташа 23 центнерден айналған. Тіпті 3-8 мың тонна өнім артық жиналыпты. Сондай-ақ аудан шаруалары шамамен 19 мың тонна жүгері, 200 мың тоннаға жоқ көкөніс, 37-6 мың тонна қант қызылшасын жинаған. Халық бас қосқан мерекеде аудан әкімі Нұржан Нұржігітов мал шаруашылығында да ілгерілеушілік байқалғандығын айтады. Сондай-ақ дала диқандарының биыл мол өнім алғандығын ерекше атап өтті. Айту керек, Байзақ ауданында осы салада көп деген жұмыстар атқарылып жатыр. Себебі бүгінгі ең осы ауданның экономикасына үлесін қосып отқан ауыл шаруашылығы, соның 80-85%. Өңірде жұмыс істеп жүрген азаматтар, мысалы, осы ауданда тұратын 70% сол ауыл шаруашылығы саласында жұмыс істеп жүрген азаматтар. Саябақта өткен салтанатты жиында ел тұрмысының қалыпты жағдайын қамтамасыз етуде тұрақты еңбек сіңіріп отырған ауыл шаруашылығы қызметкерлері марапатталды. Жер ананы идіріп қырманды қызыл дәнге толтырғандар да, төрт түлікті төлдетіп қораны малға толтырғандар да, ауыл шаруашылығы кооперативтерін дамытуға үлес қосқандар да назардан тыс қалмады. Бізге үлкен марапаттар беріліп жатыр. Соның қатарында мен де қант қызылшасын өсіру жөнінен бірінші орынға ие болып отырмын. Сол үшін марапат алдым. Соңынан мереке берекелі жәрменкемен жалғасты. Тауар өндірушілердің азық түліктері төмендетілген бағада сөреге қойылды. Айталық сиыр еті 1700 теңгеден, жылқы еті 1800, ал қой еті 1550 теңгеден бағаланды. Көктемде дән сеуіп, жазда егінді өңдеп, күзде шашаусыз жинап алған диқандар енді келер жылға дайындық жүргізуде. Олар техника паркін тағы бір жаңалап, малды шығынсыз қыстан аман алып қалуға қамданып отыр. Әші Жақсыберген, Шыңғысхан, Кеңесхан, 77 News, Байзақ ауданы.